Қыстан қысылмай шығудың ең басты шарты жан-жақты дайындық. Ал бұл қала жағдайында екі есе жауапкершілікті талап ететін аса күрделі іс. Қала тұрғындарына коммуналдық қызмет көрсету орындары бұл науқанға биыл айтарлықтай тыңғылықты дайындықпен келді дей аламыз. Будет задействовано. Бүгінде шаһар көшелерін тазалау үшін 85 қар тазалағыш техника жұмылдырылған. Көктайғақ кезінде жұмыс жасайтын қосымша құрал жабдықтар да тексерілді. Суық мезгілден алаңсыз шыға аламыз деп айта аламын. Шаһар көшелерін тазалауға қараша-желтоқсан айлары үшін қала бюджетінен 180 миллион теңге бөлінді. Қаланың батыс бөлігіне Комсомол даңғылы, Дмитриев көшесі, Бейбітшілік даңғылы, Қарағандылық шоссенің 2018 жылғы күзгі-қысқы күтіп ұсталуына Асық Трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Мердігер ұйымның жетекшісі қаһарлы қысқа толық дайын екенін жеткізді. КамАЗ новый, машина МДК. Бізде жаңа КамАЗ бар. МДК деп аталады. Оны жылдың кез келген мезгілінде қолдануға болады. Жаз мезгілінде бұл техникамен жол бойын сумен тазартқан болатынбыз. Қазір толығымен қыс мезгіліне жабдықтап қойдық. Бұл көлікті көктемде сатып алдық. Жолдарды қардан тазалау үшін жауапты ұйымдарға 3 күн беріледі. Олардың басты мақсаты қар шығару және де қала аумағын қоқыстан жаяу жүргінші жолын тазарту. Бүгінде Асық Трейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрамында 22 автокөлік бар. Вот эта вся техника, это наша, это снегоуборочная техника. Қазір көрген барлық техника қыс мезгіліндегі жұмысқа дайын. Бізде қар тазалайтын, жол бойын қоқыстан тазартатын техниканың түрі жеткілікті. Тек қар артатын бірнеше автокөліктерді жалға алатын боламыз. Қыс мезгіліндегі қала жолдарының күтіп ұсталуына жауапты ұйымдардың бірі Ритм жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Компания өкілінің айтуынша, бүгінгі таңда олар жолдарды қыста күтіп ұстауға 100%-ға дайын. Қыста күшті аяз тұрып, жолдар мен тротуарлар көктайғақ болатындықтан, жол талаушылар қазір арнайы құм қоспасында дайындап қойған. Настроено на зимнее содержание. Қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстауға толық дайынбыз. Бір құм себетін көлік, 4 қар артатын және 5 қар таситын көлік бар. Арнайы құм қоспасында тұзды да жеткілікті етіп сатып алдық. Қыстың қаңтар, ақпан айлары бұрқасынды боранды болып келеді. Қарлы боран қатты аязбен қабаттасса, аса қиын жағдай туындайды. Ауа райының аяқ астынан құбылуы таң қалдыратын жағдай емес. Осындай құбылмалы кезеңде жолға шыққан жолаушыларды, малшыларды табиғат қыспаққа алып, жолдарды, тұрғын үйлерді қар басуы сияқты адам өміріне, шаруашылыққа зиян әкелетін төтенше жағдайлардың туындауы мүмкін. Сондықтан қыс кезіндегі ауа райының қолайсыздығынан төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында көлік қозғалысын шектеу үшін жолдарды жабу және басқа да тиісті шаралар қабылдануда.